Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі елге қызмет бағдарламасының негізгі тақырыбы өңірлік кадр резервіне іріктеу. Мемлекет басшысының бастамасымен елімізде алғаш рет әр өңірде талантты жастар арасынан ойшыл жас басқарушылардың тобын құрастыру мақсатында өңірлік кадр резервіне іріктеу өткізілді. Өздеріңіз білетіндей, іріктеу 2024 жылдың ақпан және де тамыз айлары аралығында мемлекеттік қызмет істері агенттігімен және де жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып өткізілді. Өңірлерді дамытудың ерекшелігі мен басымдықтарын ескере отырып, өңірлік кадрлық комиссиясы біздің өңірдің 7 негізгі бағытын бекітті. Бұл дегеніміз индустрия мен өнеркәсіп, әлеуметтік сала, экономика және қаржы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен инфрақұрылым, агроөнеркәсіп кешені мен жер қатынастары, цифрландыру және экология. Алдымен статистикалық мәліметтерді айта кетейік. Павлодар облысы бойынша барлығы 200 адам тіркеліп платформаға, олардың арасынан 151 адам іріктеуге қатысуға жіберілді. Облыс бойынша заңнаманы білуге арналған тестілеуден 135 адам өтті. Келесі кезең қасиеттерді бағалауға арналған тестілеуге 71 кандидат жіберілді. Және де келесі кезең құзыреттілікті бағалау кезеңі Астана қаласында Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында офлайн форматта ассесмент әдісімен жүргізілді. Павлодар облысынан 39 адам келді. Сонымен қатар құрылымдық сұхбат аталатын үміткерлер үшін соңғы кезеңде Павлодар облысынан барлығы 29 қатысушы болды. Осылайша өткен аптада резервке іліккен тұлғалардың тізімі іріктеудің ресми платформасында жарияланды. Барлығы Павлодар облысы бойынша 20 адамнан жасақталған резерв құрылды. Ал бүгінгі бағдарламамыздың қонағы өңірлік кадр резервіне алынған резервшілердің бірі Айдын Темірболатов. Айдын, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Ең алдымен Айдын, өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Менің есімім Айдын, Ақтоғай ауданынан келіп отырмын. 2020 жылы жоғары оқуын аяқтағаннан кейін Ақтоғай ауданының экономика нақты секторы бөлімінің мемлекеттік мекемесінің статисті қызметінен бастадым алғашқы еңбек жолымды. Ал қазіргі таңда Ақтоғай ауданы әкімі аппаратының баспасөз хатшысы қызметін атқарамын. Мемлекеттік қызметте 3 жылға жуық еңбек өтілімім бар. Жақсы. Резервке құжат тапсыру ойыңыз неліктен келді? Осы резервке енді қалай құжат тапсыру, қайда, ол жаңалықтарды қайдан естідіңіздер? Осы резерв бойынша ақпаратты Instagram парақшасынан алғаш рет көрдім. Instagram парақшасын ақтарып жатқан кезде өңірлік резервке іріктеу болатынын байқап, өзімнің бағымды сынауға жөн көрдім. Жалпы осы жастарды қолдау мақсатында осындай жобалардың ұйымдастырып жатқаны өте қуантады. Айдын, таңдаған бағытыңыз қандай болды? Құрылымдық сұхбатта қорғаған мәселеңіз не туралы? Менің таңдаған бағытым ол цифрландыру. Себебі менің алғашқы бірінші мамандығым ол сол бойғы бағытқа сәйкес келеді. Өзім Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің радиотехника, электроника және телекоммуникациялар мамандығын тәмамдадым. Енді цифрландыру туралы айта кетсек, ол заманауи әрі қазіргі уақытта өте өзекті бағыттардың бірі. Құрылымдық сұхбатта Smart 2.0 атты жобасын қорғадым. Бұл жобаның презентациясы негізгі 5 бөліктен тұрды. Біріншісі ол ақылды қала концепциясымен таныстырып өттім. Жалпылама түсіндірсем, ақылды қала ол неден құралады, қандай стандарттарға ие, сондай сол бойынша жалпылама түсіндіріп өттім. Екінші бөлігі ол неге Екібастұз қаласы екені туралы айтып бердім. Содан кейін үшінші бөлікте басқа да еліміздегі смарт қалалар туралы және олармен салыстыру жүргізіп, қандай стандарттарға көңіл бөлу керектігіне тоқталып өттім. Төртінші бөлігінде ол Екібастұз қаласына осы жоба не беретіні жайлы айтып өттім. Және соңғы бөлігі ол өңіріміздің экономикасына тигізетін әсері жайлы атап өттім.
Жалпы іріктеуден өттіңіз. Артқа қарай отырып, кезеңдер қалай өткені туралы айтып бере аласыз ба? Жол бойында бір қиыншылықтар туды ма? Егер артқа көз жүгіртсек, осы жаңа өзіңіз атап өткендей төрт кезеңнен тұрды. Резервке іріктеу алғашқы екі кезеңі ол Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Мемлекеттік басқару академиясының Павлодар қаласындағы филиалында өтті. Бірінші кезең ол заңнаманы білуге арналған тесттерден тұрды. Бағдарламаға Қазақстан Республикасының конституциясы, содан кейін мемлекеттік қызметшілер туралы заңнан, сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнан, сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексінен тұрды. Екінші кезеңде бізді кандидаттардың жеке қасиеттерін бағалау кезеңінен өттік. Үшінші кезеңде бізде құзыреттілікті бағалау, ол assessment орталық негізінде өткізілген болатын. Ол Астана қаласындағы осы мемлекеттік басқару академиясының өзінде өтті. Сертификатталған assessment assessor-лар біздің тапсырмаларымызға сәйкес сырттан бақылау жүргізіп, біздің талдау жүргізіп, осы біз жайлы есеп құрастырған болатын. Кейінгі соңғы кезең ол құрылымдық сұхбат. Құрылымдық сұхбат кезінде біз өзіміз алғашқыда таңдаған салалық бағытымыз бойынша өзіміздің жобамызды таныстыруымыз керек болды. Сол жобаны қорғауға бізге 5 минут уақыт берілді. 5 минут ішінде біз сол жобаның өзектілігін, мән-мағынасын, тиімділігін және де мүмкін болатын проблемаларын және күтілетін нәтижелер бойынша толыққанды мағлұмат беруіміз керек болды. Осы резерв шеңберінде қойылатын тапсырмаларды орындау үшін қандай тәжірибеге немесе дағдыларға бейім болу керек деп ойлайсыз? Шынымды айтсам, әр кезең сайын осы берілетін тапсырмалардың деңгейі арта түсті. Өзім мемлекеттік қызметші болғандықтан сәл болса да артықшылық берді деп ойлаймын. Ал дағдыға келетін болсақ, осы әрбір мемлекеттік қызметшілеріне тән ақпаратты тез қабылдай білу, сонымен қатар мәселелерді талдай білу және тез арада дұрыс шешім қабылдай білу дағдыларына ие болса, осы аталған төрт кезеңнен қиындықсыз өтуге болады деп есептеймін. Қазір мемлекеттік қызметте екенсіз, бұның алдында қай жерде жұмыс істедіңіз, соны айтып берсеңіз? Жаңа алда атап өткендей, оқу жоғары оқуын аяқтағаннан кейін статист болып, нақты экономика нақты сектор бөлімінде бастадым деп атап өткем. Содан кейін әкімдікте статист болып қызмет атқардым жарты жыл уақыт көлемінде. Кейін мемлекеттік қызметке қаржы бөліміне орналасып, мемлекеттік қызметтегі стажым сол жерде басталды. Және де айдын соңғы сұрағым, осы резервке алынған мемлекеттік қызметшінің жаңа рөлінде өзіңізге қандай мақсаттар қояр едіңіз? Осымен тоқталмай, кәсібилігімді одан әрі арттыра түсіп, өңіріміздің дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Оның алдында жобам туралы қысқаша атап өттім. Ол жобамда Smart 2Баспасөз жобасы қалалық аумақта жүзеге асырылатын ауқымды жоба. Болашақта өзімнің тәжірибемді, білімімді әрі заманауи технологияларды пайдаланып, осындай смарт жобаларды ауылдық деңгейде де жүзеге асырғым келеді. Айдын, сізге өте үлкен рахмет, қатысқаныңыз үшін рахмет. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Сау саламат болыңыздар.